Қалалық мәдениет сарайындағы және қала көлеміндегі барлық мәдени іс-шараларды ұйымдастырып, қайнаған тірліктің бел ортасында жүру аса жауапты міндет. Сахна сыртындағы көзге көрінбейтін, бірақ барлық шаруаларды білек түре атқаратын қалалық мәдениет сарайының көркемдік жетекшісі Гүлжан Қуанышева Нұрлыжандар хабарының бүгінгі кейіпкері. Гүлжан Жақсыбайқызы қалалық мәдениет сарайының көркемдік жетекшісі. Өнер ордасындағы барлық шаруаның басығасында жүріп, қала көлеміндегі мәдени іс-шаралардың жоғары деңгейде өтуіне жауапты. Өнер ұжымдарының репертуары, әртістердің, жүргізушілердің сахналық киімі, концерттердің мазмұны, айтылатын ән, орындалатын күймен бидір еттеп, іріктеп отырады. Орталық алаңдарда ұйымдастырылатын мәдени ресми іс-шаралардың жоғары деңгейде өтуін қадағалайды. Мәдениет сарайында 40-тан астам өнер ұжымы болса, олардың жұмысын үйлестіру, жұмыс жоспарын бекіту Гүлжан Жақсыбайқызының мойнында. Күндіз-түні дамыл таппайтын, үнемі ізденісті қажет ететін қызметті атқару аса үлкен жауапкершілік. Мәселен, көрермен концертке келеді. Бізге бәрі жақсы, тамаша, әсер аламыз, тамашалаймыз. Сахнаның сыртындағы тірлеген ерекше ғой, оны біз түсінбейміз, біз білмейміз. Иә, шынымен осы сұрағыңыз бір жағынан өте орынды деп ойлаймын, себебі сахнада жаңағы бір әнші ән айтып тұрса, немесе би болып жатса, сахнаның артындағы жаңағы жүгіріс өте өзгеше. Ең бірінші көзге көрінбейтін жауынгерлер үнемі қызу жұмыс істеп жатады. Ол деген жаңағы музыка операторлары, ол жаңағы светке жауапты адам, ол гримге жауапты адам, ол жаңағы лайтқа жауапты адам, жаңағы ресімдеуге жауап беруші адам, әдіскерлер мен көркемдік жетекшілер, сонымен қатар жаңағы жүргізушілердің сөзіне, концерттің барысына жауапты адамдар, содан кейін картинаға жауап беруші адамдар, шынымен ақ көзге көрінбейтін жауынгерлер деп айтатыным да сол. Бір жағынан айтып отырмын ғой, орысша айтқан кезде айтады ғой, сама молодость красота деп айтады. Жастарда кейде жаңағы бір шаршап, демалмай жұмысқа келіп, сөйбеті мына қарбалас жұмыстың ішінде жүргенде қабағын түйіп бірдеме нетіп жатқан кезде қалжыңға жықтырады деп ұлдарды, қыздарды айтып жатырмын ғой. Сондай кезде кейде сен біреуге бүйтіп қабағын шытып сөз айта бастасаң, ұлдар сені іліп ала жөнеледі. Сахнаның артында бер жақта жаңағы ән айтылып жатса, сахнаның артында би болып жататын кез болады. Кей кезде жаңағы бір бірімізді тыныштандыру үшін жаңағы ыммен біреуін көрсетіп жатқан қимылын екіншісі қайталап, сондай бір айтып отырмын ғой, шығармашылық адам бәр жерде шығармашыл. Сонысы мен де маған қызықты. Мәселен, енді 31-ші желтоқсанды алайықшы, жаңа жыл мерекесі, бәріміз үйде жаңа жылды күтіп мерекелік дастарханда отырған кезде сіздердің топтарыңыз жұмыс істеп жатады орталық алаңда. Жылда солай қайталанады. Жыл сайын, биылғы жаңа жылдың ғана ерекшелігі олай болған жоқ, сондықтан жыл сайын, міне мен осы мәдениет саласына келгеннен бері осы қайталанып келеді. Барлық әншілер мен жаңағы бишілер, жүргізушілер біздің бірінші басшымыздан бастап, директорымыздан бастап барлық сол жерде жүреді. Кешкі сағат 8:30-9:00 бастап жиналамыз. Өйткені алаңға адамдар жиналу үшін музыка қою керек болады. Оның жаңағы жағымды музыка қою үшін, оны да біз классика ғана қоймаймыз, оған жаңа жыл болғандықтан жаңағы темпті музыкаларды орысша қазақша араластырып деген сияқты оны жеке подборкасын жасаймыз. Сонымен қатар сағат 10-нан бастап концертті бастаймыз. Түнгі сағат 1-ге дейін, түнгі сағат 1-де отшашу болады жыл сайын. Сондықтан жаңағы барлығы таң қалып жатады, қалай бұл жаңа жыл деген отбасылық мейрам емес па деп. Сосын біз айтамыз, біз сонау кеңес дәуірінен тәрбие алған адамдармыз, сондықтан ең бірінші жауапкершілік алдыда тұрады деп. Сол жерге жаңағы біздің бірінші басшымыз соның бәрін қарастырып, бір киінетін, киім ауыстыратын жерлер бар, жылы жерлерге таңдап аламыз дағы. Сол жерге жаңағы кәсіподақтан ақша бөліп, жастық шайларды әкеп, оған да кісілер бөліп қоямыз. Біздің шығармашылық ұжымның отбасыларының жайлылығы ғой. Айтады ғой, тыл мықты болса жаңағы жұмыста емін еркін жүре аласың деп. Сондықтан отбасындағы жаңағы жарларының немесе ата анасының түсіністіктерінің жоғарылығынан сол мерекені ешқандай ренішсіз өткіземіз. Сахнадан көрермен байқамайтын, бірақ ұжымға ғана белгілі түрлі сәттер жиі болады. Шығармашылық орта қандай жағдай орын алып жатса да көрерменге байқатпай тігісін жатқызып өткізіп жібереді. Қызметтің барысында бір ерекше қызықты сәттер, халықтың көзін елене бермейтін бір сәттер бар шығар? Көп. Шынымен қайсы бірін айта берейін.
бірақ көрермендерден кейін осылай болды деп өзіміздің ішімізде айтқан кезде білінген жоқ, түктеді деп айтып жатады. Дегенмен біздің тарапымыздан кетіп жататын бір шалағайлықтар да болып жатады әрине. Жаңа жыл кеші болып жатқан. Біз ол кезде бала бақшаларға, мектептерге жаңа жыл кештерін өткіземіз. Содан кейін ана әптен шаршап кетесіз кейде, бірінен кейін бірі бірнеше қойылым болған кезде ортасында жаңа жыл енді кел, ескі жыл жарайды, енді сау болыңыз деп кетіп бара жатса, аязада болып тұрған жігітіміз, иә балам сау бол, келесі 12 жылдан кейін аман есен айланып кел деп ұзақ қолын бұлғап кетіп барса, артыңа қарама деп айт. Оны енді ана жақтағылар біліп жатқан жоқ, біз сахнаның артындағылар барлығымыз күліп жатырмыз. Сондай бір сәттер болады, әлгі кейде аузыңнан жаңағы еріксіз шығып кететін сәттерді, оны да білдіртпей жаңағы шығармашылық топ бірінің сөзін бірінің қателігін жауып сөйтіп жатады. Өнер адамдары үнемі халықпен тығыз қарым қатынаста. Әртіс үшін халқының ілтипаты, қошеметінің орны бөлек. Көрермені үшін жаралған өнер адамдарына карантиндік жыл ауырға соқты. Қалалық мәдениет сарайында отырмыз. Зал бос. Бос зал болса да сіздер кезекті шараларға дайындалып жатырсыздар. Бірақ енді мына көрерменнің орны бөлек қой. Онлайн дүние ол көзбен көргенге, құлақпен тыңдағанға жетпейді ондай әсерге. Әрине. Шығармашылық топ сондай қиналып жүр. Өйткені олар барлығын іштегі эмоцияны көрерменге беру керек. Одан әркім өзінің істеген ісінен ләззат алған дұрыс қой. Өзің сөйлеңізші, жаңағы патриоттық әнді беріліп айтып тұрған кезде бос салдағы концерттер біз береміз, иә, барлық ресми діни іс-шараларға. Сонда айтады, бос салға ән айтқан өте қиын. Би билегенде жарайды, эмоцияңды көзбен бересің, күлкімен бересің деген сияқты. Ал анікі іштен шығып тұрған әнді ана көрермен қабылдап өзіңе сол эмоцияға қол шапалақпен жаңағы қайтарған кезде одан ерекше бір ләззат алады. Сондықтан шығармашыл адамдарға онлайн деген өте қиын. Содан кейін жаңағы оның үстіне ол карантин енді ғана басталған кезде әркім өзінің үйінде отырып қана жаңағы солай үйінде отырып берген болатын. Ол мүлде қиын болған. Қазір тым құрғанда сахнаға осындай жаңағы түсірілім жасауға рұқсат берілді ғой енді. Сондықтан сондай кезде жиналған кезде қазір сондай улап шулап бір бірімізбен тым құрғанда қалжыңдасып олдасып шолдасып жатамыз, айтамыз. Көрерменнің орны бір бөлік. Жаңағы шығармашылық адамы үшін көрерменнің жоқ болған ол әлгі қазақтағы жеті жоқтың бірі ма деп ойлаймын. Артық айтсам енді адамдар кешірер, бірақ әр мамандықтың өзінің қиындығы, өзіндік бір ләззат алатын жері болады ғой. Сондықтан көрерменнің жоғы осы залдағы концерт біздің шығармашылық ұжымға арқаларын аяздай батып ақ жүр. Гүлжан Жақсыбайқызы теміржол саласының маманы Ербол Қабидоллаұлымен отау құрғалы 21 жыл. Қаланың қайнап жатқан мәдени өмірмен бірге дамыл таппай жүретін Гүлжан Жақсыбайқызы жолдасының түсіністік танытып, бар шаруада қолғабыс жасап, қолдайтынын айтады. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің деген даналық сөзді қазақ тегін айтпаса керек. Ата-анасына бойына сіңірген тәлімі мен өнегесі үшін алғысы шексіз. Сіздің бос уақытыңызда болмайтын сияқты, күні түні демалыс болсын, мереке болсын, сіз жұмыстасыз дегенмен енді қолыңыз қалт ете қалғанда қандай іспен айналысасыз? Қолым қалт ете қалатын уақыт жұмысқа дейінгі уақыт, таңертеңгі уақыт, жаңа айттым ғой, жаңағы жалпы демалыс, табиғат аясында демалғанды жақсы көремін деп жаңағы велосипед тебемін. Ерінбей жалықпай қаланың сыртына машинама тиеп велосипедті салып аламын да, сол түзу жолға түсіп өте жақсы көремін таңғы демалыс. Сонымен қатар жаңағы релаксация дейді ғой, өзіңді өзіңді іштей тыныштандырғым келген кезде тоқыма тоқитыным бар. Әрине ол өте жиі бола бермейді енді, өйткені жан тыныштығы деген табиғаттан ғана ләззат аласың деп ойлаймын. Сүйікті ісің ол ішкі жан дүниеңді ғана тыныштандыратын шығар деп ойлаймын. Сондықтан тоқымамен айналысатыным бар осы екі дүние. Одан кейін әрине кітап оқығанды өте жақсы көремін. Сізді сүйсініп тыңдап отырмын мына еңбексүйгіштігіңіз, иә, төзімділік, жалпы қазақ әдебиетіне болсын, дәстүрге болсын, енді өзіңіз жақын екенсіз, енді ол отбасыңыздан, өзіңіздің отбасыңыздан берілген тәрбие ғой. Енді 9 баланы өзіңіз білесіз. Сол кезде қазір қарап отырсам, біздің үйіміз кәдімгідей үйірме болыпты ғой.
жаңағы барлығымыздың уақытымызды текке өткізбес үшін, не болмайса бір-бірімізге ренжісіп қалмас үшін дейтін болу керек, міндетті түрде жаңағы жұмысқа байлап қоятын бір-біріміз. Шешеміз сөйтіп қол өнерге тәрбиелесе, әкеміз көбінесе дойып ойнайтынбыз, үнемі үйрететін. Сен өзіңмен сөйлескен адамны дәл дойбының тасындай қабылдау керексің. Мен өстіп айтқан кезде келесі адам не деп жауап береді, соған жаңағы өзің жауабың, өзің бастаған әңгімеге сенің пікір алысушың мен екінші нұсқадағы жауабың дайын болсын деп отыратын сол жарықтық. Тұрмысқа шыққаннан кейін өзімнің жаңағы екінші әкешем деп айтсам болады, ата-енем де өте еңбек қор адамдар. Анамыз Светлана Маманова, ол кісі жаңағы сауда жағында қызмет атқарып, кейіннен өзінің жеке дүкені болды. Ол кісіден көп нәрсені үйрендім. Сонда айтатын жаңағы адамдардың ішінде сөйлеп отырған кезде көп жалпақтама, көп жаутаңдама. Неге сен үнемі өзіңді екінші орынға қойып, осы кісіні ренжісіп алмайыншы деген позицияны ұстанасың деп ылғи сөйтіп айтатын. Адамдардан қазір көп айтады, жүрісіңге дейін сол кісіден алмай қалғансың деп. Оның үстіне ол кісінің ең жақсы көп үйреткені, менің өз анам, енді мен үйдегі тоғызымыз ержеттік дедім ғой, жаңағы қыздардың кенжесі 8-ші баламын. Сондықтан апайларым үйде көп дүние істеткен жоқ. Енді ерке кенже болдым ба, ақылды кенже болдым ба деп айтады дейді. Білмеймін енді, апайларым шынымен ақ жаңағы үйдің ауыр жұмыстарын істеткен жоқ. Мына екінші анам да дәл солай, бір мынау келін екен ау деп бір ауыр жұмыс істеткен емес. Бірақ енді тағам дайындау жағынан, қонақ күту жағынан соларды өте жақсы үйретті. Сөзінше керек, оның өзінде топырағына деген рас қой. Солай, оның үстіне мынаны үйреніп ал, мынаны сүйт деп үйреткен жоқ. Керісінше, бір қызық айтсам, енді тұрмысқа шыққан кезде көп нәрсені қонақ күту дегенде, енді кенже болғаннан кейін біле бермедім ғой, апайларым күтетін, ағаларым күтетін. Сонда ана кісі айтатын, бірдеме үйге істеп қойған, бірдеме өзі жалғыз істеп қояды, мысалы бауырсақ пісіріп қойса, үйге папамыз, жолдасымыз келгенде айтады, біз Гүлжан екеміз міне өстіп бауырсақ пісіріп қойдық деп мені қосып айтады. Басында мән бермеген мені қосып айтып отыр ғой, ұят екен деп сөйтіп үйрендім сөзінің шыны керек. Гүлжан Жақсыбай қызының ұлы 18 жаста. Ұлын болашақта атастырып үйлендірсем деген де арманы бар. Өзі де білулерінің арқасында жолдасын тауып, тұрмыс құрғанында жасырмады. Қазақ дәстүріндегі балаларын текті деп білген достарының балаларымен атастыруы, жеңгетайлық жасау сынды жоралғылар өте дұрыс. Бұл дәстүрді жаңғыртуымыз қажет деп санайды. Қазір бойдақтар мен бойжеткендер өте көп екен. Мына статистиканы қарасақ, Қазақстанда қазір 700 мыңнан астам қыз тұрмысқа шықпаған, енді өзінің жаңағы тұрмысқа шығатын жастан өтіп кеткен. Қыздар жігіт таңдайды, жігіттер қыз таңдайтын заман қазір. Қандай кеңес бересіз мына сүр бойдақтар бар, бойжеткендер бар, үйде оң жақта отырған? Шынымен ақ біздің ата дәстүрімізден, жалпы ата бабамыздан ештеңе артық қалмаған ғой. Түгелінің орнын тауып, сөзін тауып деген сияқты. Әр кезде бір мақалды айтамыз да, әрбір істе, әрбір ситуацияда қалай қазақтан сөз қалмаған деп таңғаламыз. Тауып айтқан дәл сол сияқты қазақтың бір жеңгетайлық деген бар ғой, сол дұрыс па деп ойлаймыз. Негізі сол жеңгетайлық бірін бірі таныстыру, өйткені әркім өзінің жақынына, өзінің құрбысына, өзінің қайын сіңлісіне жаман адамды жаңағы қосқысы келмейді ғой. Қандай арманыңыз бар? Арманым көп. Егер жаңағы заманымыз, еліміз тыныш болса, отбасымыз тыныш болады. Себебі көшеге кеткенде балаңа алаңдамай отырғаның қоғамның тыныштығы деп ойлаймын. Сондықтан ең бірінші еліміздің тыныштығы мен қоғамның тыныштығын армандаймын. Баламның заманы тыныш болса екен деп армандаймын, ұрпағымыздың деп. Одан кейін әрине жаңағы таңертең тұрғанда, кешкі дұғамызда қалай айтсам болады, туған туысқандарымыз бен әке шешелеріміздің ұзақта мәнді ғұмыр сүргенін қалаймыз. Мысалы ең үлкен арманым шынымен ақ осы ұлымның болашағы жарқын болса екен деп ойлаймын. Гүлжан Жақсыбайқызы, бүгін хабарымызға қатысып кейіпкер болғаныңыз үшін рахмет айтамыз. Нұрлы жандар хабарының өз дәстүрі бар. Хабарымыздың алдындағы кейіпкердің сізге арнаған сыйлығы, ол Абай атындағы театрдың актрисасы Сәнді Бала Өртқалиқызының осындай қолынан шыққан, өзі шебер екен, өзі актриса, міне қолынан шыққан бұйымын сізге тарту етеміз. Сәнді Бала өзі қазір немере бағып отырған әже екен.
Сізге де жұғысты болсын. Рахмет, әумин. Айтқаныңыз келсін. Нұрлы жандар бағдарламасы нағыз еңбек адамдарын қамтып жатқан жаңа бір жоба екен. Өте жақсы ұнайды. Сондықтан осы нұрлы жоба бағдарламасына жаңағы Абай атамыздың мынандай әдемі жаңадан шыққан соңғы шыққан кітабын сыйға тартқым келіп отыр. Рахмет. Барлық армандарыңыз орындалсын.